Махаббаттан жаратқан адамзатты. Сен де сүй, ол Алланың жанынан тәтті. Адамзаттың бәрін сүй бауырың деп, және сүй хақ жолы деп әділ етті. Көзінің қарасы, өлімнің санасы, бітпейді іштегі ғашықтың жарасы, бітпейді іштегі ғашықтың жарасы. Сенпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан. Сен де бір кірпіш дүниеге, кетігін тап та бар қалан. Жасында ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көре тұра тексермедім. Ержеткен соң түспеді уысыма, қолымды мезгілінен кеш сермедім. Өлсе өлер табиғат, адам өлмес, ол бірақ қайтып келіп ойнап күлмес. Менімен менікінің айрылғанын өлді деп ат қойыпты өңкей білмес. Көп адам дүниеге бой алдырған, бой алдырып аяғын көп шалдырған. Өлді деуге сыя ма, айтыңдаршы, өлмейтұғын артынан сөз қалдырған. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ер данасы. Тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп-тегіс жұмыр келсін айналасы. Бөтен сөзбен болғанса сөз арасы, ол ақынның білімсіз бейшарасы. Айтушы мен тыңдаушы көбі надан, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы. Өлсем, орным қара жер сыз болмай ма? Өткір тіл бір ұялшақ қыз болмай ма? Махаббат ғадауатпен майдандасқан, қайран менің жүрегім мұз болмай ма? Амалсыз тағдыр бір күн кез болмай ма? Біреуге жай, біреуге тез болмай ма? Асау жүрек аяғын шалыс басқан, жерін тауып артқыға сөз болмай ма? Сонда жауап бере алман мен бейшара. Сіздерге жеңіл тиер, ойлап қара. Екі күймек бір жанға әділет пе? Қаны қара бір жанмын мен, жаны жара. Жүрегімнің түбіне терең бойла. Мен бір жұмбақ адаммын, оны да ойла. Соқтықпалы соқпақсыз жерде өстім. Мың мен жалғыз алыстым, кінә қойма. Сенбе жұртқа, тұрса да қанша мақтап, әуретеді ішіне қулық сақтап. Өзіңе сен, өзіңді алып шығар еңбегің мен ақылың екі жақтап.